қала баласы ойнаудан қалып барады. Бүгінде түрлі гаджеттерге тәуелді болған балалар аз емес. Салдарынан өскелең ұрпақтың дамуына кері әсерін тигізуде. Бұл мәселе осы күннің қоғам дертіне айналды. Оның алдын алу мақсатында продюсер Мұрат Әли Оспанбай тәрбиелік мәні бар кинофильм түсірді. Туындының жабық көрсетілімі талдықорғандықтарға да ұсынылды. Аларыңыз не? Ұят емес пе? Мына жердің бәрі шашып отқан еш. Талдықорғанда түсірілген «Аула сақшылары» атты кинофильмі бала тәрбиесіне мән берілген. Танымал актер Расул Бауыржан кинода Алихан есімді баланың рөлін сомдайды. Ол ата-анасымен ауылдан көшіп келеді. Ауылдағы тынымсыз тіршілігіне үйреніп қалған Алихан қаланың іш пыстырар өміріне үйрене алмай қиналады. Артынша жаңа достар тауып, аула балаларының белсенділігін арттыруды қолға алады. Бізде қазақта ойын баласы деген ұғым болған. Яғни бала өз бір деңгейге келгенше бұл көшеде ойнау керек. Ойнаған бала дейді. Бұл жаңағы тек қана баланың мынау логикалық емес, физиологиялық тұрғыда дамуына, жаңағы қандай да бір жауапкершілікке бір ие болуына, мысалы осындай дүниелердің барлығына сілтеме жасайды. Біз көп байқаймыз ғой, қай жерге барып жатсақ та бір қора баланы ертіп барсаң барлығы бір бір бұрышта отырып алады да жаңағы телефон қарап отырады. Осындай дүниелердің алдын алу үшін дайындалған бір керемет балаларға арналған отбасылық сондай бір фильм. Басты рөлдердің бірін елге танымал актер Бекжан Тұрыс сомдаған. Ол кинода үйсіз күйсіз далада қалған қарияның рөлін ойнайды. Атаның күйін көрген балалар өз қамқорлықтарын алады. Ата, онда неге жатсыз? Демалып жатыр. Мен көп өз киноға бара бермейтін адаммын. Балалар фильмі дегеннен кейін енді сол қазір отбасымен отырып кино көруден қалдық қой, шындығы керек қазір шығып атқан кинолардың бәрі қазақша орысша араласқан, ішінде маттары кетеді, жаңағы қазақша балық қой, адам иманшылықтың бәрі тыржалаңаш, қарның ашады. Ал сондай дүниеден қашып жүрген соң осы балаларға арналған фильм дегеннен кейін сол келісім беріп түскен болатынбыз. Фильмде Мәлік Абдрахманов, Олжас Әлжанов, Қуандық Шәкіржанов сынды танымал актерлерді ойнаған. Елге интернетте Аминка, Витаминка есіммен танылғандар да бар. Айғаным Анатолий блогер. Айғанымның рөлі менің шынайы өміріме ұқсайды. Ол да блогер, аула сақшыларын түсіріп қаламтарға салады. Бұл фильмді 2 жыл бұрын түсірдік. Менің кішірек кезім өзіме сондай бір қызық әсер қалдырды. Менің ол кезде даусым да басқаша болыпты. Отбасылық кинофильм болғандықтан келушілердің қарасы көп болды. Балалардың да көңілінен шыққаны байқалып тұрды. Бұл кинодан менің түйгенім әрқашан достықтың, адалдықтың жеңетінін және де үлкен кісілерге әрқашан көмек көрсету керек екенін түсіндім. Және де осы киноны түсірген, және де осы киноға түскен адамдардың барлығына көп рахмет айтамын. Ауыл сақшылары маған ұнады, себебі ол жақта үлкендерге көмектесу, қалай көмектесу керегін барлығын үйретеді, және өте қызықты, өте мағыналы кино болды. Жалпы киноның түсірілімінде 80 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Жабық көрсетілімі елордамыз Астана қаласынан басталып Талдықорғанда түйіндеді. Бүгін 2 мамырдан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіледі. Нұржан Қасаболат, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу арнасы.